12 жасқа толған балаларға арналған. Жер бетіндегі ең батыр адам ол қыз деп Бауыржан Момышұлы дөп айтқан. Оның үстіне бүгінгі қыз ертеңгі ана. Бауыр еті баласы үшін отқа түсетін аналардан асып, ешкімде қайсарлық жасай алмаса анық. Бұл хабарымыздың кейіпкері батылда батыр бола білген нәзік жан қайсар ана Сандуғаш Шортанова. Сандуғаш ерекше бала тәрбиелі отырған жалғызбасты ана. Ерекше балалардың анасына үлкен көмек болған «Мама деші» кітабының авторы. Жуырда «Мама деші» мамандандырылған балабақшасына ерекше балаларды қабылдамақ. Аты нәзік болса да, заты мықты жігерлі жанның толғанысқа толы әңгімесін толықтай беруді жөн көрдік. Алдиярдың болашағынан зор үміт күтетін ананың арманы орындалғай дейміз. Алдияр менің бірінші балам ғой. Бұдан басқа бала, бұдан кейін де, бұған дейін де бала жоқ. Сондықтан бізге бұның ерекшелігі қатты білінген жоқ. Бірақ нақты өзімнің күдіктене бастағаным 1 жас 8 ай, 1 жас 7 айында. Күдіктене бастадым, сөйлемейді, қолын сілкілеп, аяғын ұшымен жүреді. Сондай бір өрескел қылықтары болды. Сосын ол кезде журналистикадан кетіп, балалар массажына бір жолы бет бұрған шағым. Сол кезде мен басқа балалармен баламды салыстыра бастадым. Бір жастағы балалардың көз қарасы, бір жастағы балалар не істейді, 1.5 жасында не істейді, 1 жас 9 айында не істейді, 1 жас 8 айында не істейді деген секілді. Сол кезде мен 6 ярда бір психикасындағы бұзылыстарды байқап бірден дәрігерге алып бардым. Өзі мынау аутизмдік спектрдің бұзылуы деген диагнозда психиканың тежелуінде балалар өзі 1 жас 1.5 жастан бастап біліне бастайды. Сосын дәрігерге барып көрсеткенде мынау ЗПР деген диагноз болады. Ол сөйлеу тілінің тежелуімен және психикасының тежелуі және аутистикалық тұлғалық қасиеттер деген диагнозды қосып берді. Сол кезде әрине біздің төбемізден жай түскендей болды. Бірінші реакциямыз: жоқ, менің балам мұндай емес, менің балам денсау, менің балам ауру емес. Бұл тек менің ғана емес, бұл барлық ата-аналардың басынан кешетіні. Бұл ауыр өте, қабылдау қиын. Сен алдыңда, көз алдыңда бала жүгіріп шауып ойнап жүр, аяқ қолы балғадай, көзі жайнап тұр, беті тоқ-тоңпақ, 12 мүшесі сау былай қарағанда. Ал оның қабылдауының, әлемді тануының бір тоқтап тұрғанының өзі. Сен адам сенгісі нәрсе, да? Сіз тұрсыз, бірақ іштеңеге жарамайсыз. Егер емделмейтін болса бұл адамдарды, мұндай диагноздағы балаларды, ол тек шкаф сияқты ғой. Былай қойсаң былай тұрады, былай қойсаң былай тұрады. Ал оны дамытсаң, оны оқытсаң, оны емдетсең, оны қоғамға бейімдесең, әлеуметке бейімдесең, олардан жақсы нәтиже шығаруға болады. Бір бағытта жақсылап дамытып жіберуге болады. Мен жақсы анамын деген ана жоқ. Ана ретінде өзіне ешкімнің көңілі толмайды. Мен осы балаға уақыт көп бөле алмадым. Мен осы баланы бір жетістікке жеткізе алмадым деп өзімізді шегідей жеп жүреміз. Мен кереметтей бір нәтижеге қол жеткіздім деп ойламаймын. Бұдан да жақсы нәтижеге жеткізер медім деп те ойлаймын. Бірақ шүкір, Аллаға шүкір. Әрбір алып жатқан еміміз, ол қанша қымбат болсын, қаншалықты қол жетімсіз болсын, бірақ соған, сол барып алған емімізден бізге тырнақтай болсын нәтиже шықса, ол қуаныш. Алтияр,
жаңағы ең басында мен ылғи айтып отырам, бұдан да жаман күндер болған деп. Рас, қазір Алдияр аяқ киімін ки десең киет, киіміңді ки десең киет, оң қарат, сол қарат, ыдысты жуып жібер, кірді жай жібер, әйтеуір ол бала бір вундеркинд болмаса да, әйтеуір өзіне өзі қызмет ете алатындай дәрежеге жеткізудің өзі біз үшін үлкен жетістік. Негізі баланы тәрбиелеген кезде еңбекке баулып тәрбиелеу керек та, ең арғы жағында. Сол кезде олар адам қандай жағдайдан болса шығуды біледі. Маған көп жазат қазір, мына балабақша ашып жатырмыз, бұйырса осы Астанадан шақырған республикалық деңгейдегі мамандарды соған салып, жақсы нәтиже шығарып берсінші деп, жақсы өзім менің баламнан шыққан нәтиже елдің баласынан да шықсыншы деп жұмыс істеп жатсақ, әрине енді кәсіби мамандар жұмыс деген жер қымбат болады, ерекше балалар жұмыс деген жер қымбат болады. Сол кезде ойбай, не деген қымбат деп айтып жатады. Ерекше баланың өзі сізге бір бизнес план. Себебі ол бала массаж алады, ол бала ЛФК алады, ол бала АФК алады, ол балаға ерекше диеталық тағамдар қажет. Соның айналасында бизнесіңіз дамытыңызда балаңызды шығаратын, осы қиындықтан шығаратын жол табыңыз. Одан басқа мен іштеңе айта алмаймын. Алла бізге бұл сынақты бергенде бізге дамысын деп беріп тұр да. Айналаны көр, қара. Мына балаңды ертіп жүріп, ел көр, жер көр. Дама, бір жерде отырып қалған жоқсың. Бір жерде отырып қалма. Сен отырып қалдың ау. Не болмаса, менің ойымша мінезімізді сынайды кейде. Тәкаппарлығымызды сынайды. Былай асқақтап кетсе басыл, тым сылбыр болсақ біз кішкене. Сен бүйтіп жүрме, қоғаммен аралас, адамдармен тіл табыс. Себебі сіз, мен айтайын, мынау мамандармен, балаңызбен жұмыс істейтін мамандармен сіз тіл табыса алмасаңыз, сіздің балаңызбен ешкім жұмыс істемейді. Менде де сондай болды. Кезінде тәкаппарланып, ана бала бақшаның есігін жауып кетіп, мына бала бақшаның есігін жауып кетіп, сен алмасаң басқа бала бақша. Мен баламды ешкім, ешқандай бала бақша алмай қойды. Сол кезде түсіндім. Мен мінезімді жөндеуім керек екен ғой. Мен тәкаппарланып кеткен екен. Демек өзімді, өзіме Құдай мынан баланы беріп тұр. Мен қазір осы бала, осы ерекше балам бар деп қиналып, ерекше балам бар деп жаным ауырып бұрын солай болатын. Қазір қиналмаймын. Мен түсіндім себебі. Құдай маған өзімнің ең үздік кейпімді жасауым үшін осы баланы беріп тұр. Қазір сабырлығым, қайырымдымын. Бұрынғыдай емеспін. Өзгеруіміз керек, өзіміз өзгеруіміз керек. Сонда айналаның бәрі өзгереді. Өзіміз көмектесуіміз керек. Сонда айналаның бәрі бізге көмектесе бастайды. Қазіргі таңда Маңғыстау облысын бойынша мынау толыққанды оңалту түзету балабақшасы жоқ. Толыққанды. Дамыту орталықтары бар, түске дейін жұмыс істейді, не болмаса тамағын тасуын керек, не болмаса жататын орындары жоқ. Ата-анасы жұмыс істей ма, ол баланың ақшасын таба ма, ол баланы емдетуге ақша таба ма, түсінбей сандалып жүр. Себебі мен содан өттім өзім. Бір жарым жыл бойы баламның тамағын тасып жүрдім. Бір жарым жыл бойы дамыту орталықтарына. Ол жерден енді кереметтей де бір нәтиже шыққан жоқ. Себебі бүйтіп қарай тәрбиешілерінің айлығы 100 мың, 80 мың.
оған ол тәрбиешілерге мотивация емес. Тек баланды, балаңа төзетін, ерекше балаңның қарап беретін адамдар ғана. Сосын мен ойладым. Жақсылап мамандарды қаржылай мотивацияландырып, жақсылап ақшасын төлеп, есесіне мен мынау жоғалтып алған 1.5 жылым бар ғой. Есесіне сол кезде сілкіп тұрып балада нәтиже шығарып беретін балабақша ашсам деп ойладым. Балада қатты аутистикалық қасиеттер, қатты білінбейтін болса, онда кәдімгі қалыпты балабақшаға барған дұрыс. Себебі заң бойынша бір топта 3 бала болуға тиісті, 3 ерекше бала болуға тиісті. Ал нелер алғысы келмейді. Балабақшалар алғысы келмейді. Тіпті мен шақырып алып, ылғи айтып отырады. Сіздің балаңыздың білім алуына біз жауап бермейміз деп. Көрдіңіз ба? Мен балабақшаға баламды бірақ мақсатпен алып барам. Білім алу үшін емес. Норма қалыпты балалардың қасында көбірек жүру үшін. Өзбектер айтады, помидорды, қызанақты, жүзімнің қасына ек дейді. Сол кезде жүзімге еліктеп, сабағы биек болады, көп салады дейді. Көрдіңіз ба? Сонда мынау норма балаларға ұқсап, солардың қылықтарын қайталасын деген ниетпен ғана алып барам. Әйтсе сабақ өтіп жатқанда менің балам өзінен өзі жатады. Оны ешкім алып келіп отырғызып, қарап отқан жоқ. Маған шақырып алып айтты бірден. Сіздің балаңыздың білім алуына жауап бермейміз. Ертең бізден мына балам әріп танымайды деп айғайлап жүрмеңіз деп. Мен үйде үйретем оның барлығын. Осы жерде қыздар үйретеді, логопед, дефектолог, психолог. Мен ол кітапты 50-50 бағытында бастадым. Себебі менің мамандарды Астанадан шақырып бастаған кезімде, менің баламның осында ерекше екені ашық айтыла бастаған кезде, мұндай ата-аналардың өте көп екенін білдім да, Қазақстанның түкпір-түкпірінен, сіз қалай бастадыңыз емді, не істедіңіз, қалай қабылдаймыз, кімге барамыз, қаптап кетті. Мен олардың бәріне бірдей жауап бере алған жоқпын. 15 мың адам, 14 мың адам. Сосын кейін ойладым, мыналардың бәрлігіне қалай жауап беремін мен деп. Оны айта берсең ұзақ әңгіме. Әрқайсымен сөйлесіп отыруға тағы уақытым болмайды себебі. Жұмыс істеуім керек, балама қарауым керек, баламды тасуым керек. Сосын ой келді, неге осыны кітап жазып, осыны көрмеймін осыған. Менде бастапқыда пайда табу деген ой болған жоқ. Сосын кейін, так, ақырым мен бұған уақыт жұмсайды екем, энергия жұмсайды екем, қаржы жұмсайды екем. Неге осыдан түскен ақшаны мен баламның еміне жұмсамайым? Сол бір жылдың ішінде 1000 кітап саттық қой, мы бір жылдың ішінде емес енді. Сол бастапқы кітап шыққан кезде сатып-сатып жібердік, содан түскен қаржыға мен қазір 3 рет Ташкентке барып келдім, 2 рет Астанада ем алып келдім. Нәтиже жер мен көктей. Бір жыл мен даже жылдың басында, өткен жылдың басында мен балам қандай болды, қазір қандай. Оны салыстыру өте қиын. Анау басқа балам, анау басқа бала. Тіпті мен Ташкентке баламды ең бірінші рет алып барғанда, мен басқа дым түсінбейтін, бұл әлемнен хабары жоқ, өзінен өзі аэропортта жүгіріп жүрген бала алып барғанда, қайтып келе жатқан кезде, Алдияр күте тұр, Алдияр қасымда тұр дегенде түсінетін бала алып қайттым. Мен өмірді жақсы көрем. Өмір өзімнің ата-анам қайтыс болды ғой, ата-анам да қайтыс болды. Сол кезде өмірдің соншалықты қысқа екенін, ол өмірден адамдардың тез өтіп кететінін түсіндім да, және ол өмірді босқа өткізуге болмайтынын білдім.
мына Алдиярға диагноз қойып жатқанына қиын кездерде атанымды бірден қайтыс болып кетті дағы. Ауыр болса қауса көтер дейді ғой. Маған іштей қиын болмай қалды. Сол кезде күйеуім де тастап кетті. Бір айналасы 3 жылдың ішінде, 2-3 жылдың ішінде болып жатқан оқиғаларда, сондықтан Құдай енді қиындық бермесін, бірақ кез келген қиындықты қиындық деп есептеймін. Мен өзі мал ауылда өскен адаммын. Қора күреп, мал бағып, жаңағы күн ойып, тезек тасып, ел жұрттың жаңағы қорасындағы бір 5-6 мал емес, мыңғырған отар-отар қой бағып өстік. Сол кезде кез келген жағдайды алып қарасам, мен өзіме айтам. Сандуғаш, қойдың қорасын тазалағаннан оңай ғой, істей бер. Мал баққаннан оңай ғой, істей бер. Кезінде жүрдің ғой, жаңағы қора соғып, істей бер, одан оңай. Ең қиыны, енді мен үшін өтіп кеттік деп ойлаймын. Мына баланы қабылдау, баланың диагнозын қабылдау, және одан шығатын жол іздеу. Сол ең қиыны. А қалғанының бәрі қиын емес. Бұл енді кетсе механикаға, енді бір программирование, технология, жаңа технология сол бағытқа кетуі мүмкін. Себебі былай бітіп қарап отырсаң, бірден құрастыру, машинаның дөңгелегін алып оны құрастыру, компьютерді зерттеу, ода барып не қылу емес, ашып қарау, ішінде не болып жатыр соны. Телевизор тұрса, мына жағында тұрса, бетіп артына барып қарау, қайдан бұл көрсетіп тұр, көрдіңіз ба? Сол жағына кетуі мүмкін, Құдай қаласа. Енді қазіргі мақсатымыз, кез келген ана өзінің баласынан керемет үміт күтеді негізі. Қандай болса да енді бұл менің балам. Қай бағытты таңдаса да қолдау көрсетеміз. Қазір енді қазіргі мақсат, қазіргі жұмыстанып жатқанымыз мұны кәдімгі қалыпты мектепке беру ғой. Қалыпты мектепке берсе, мектепке үлгеріп жіберсе, келесі жыл бірінші сыныпқа барады. Сол кезде өзіне өзі қызмет етіп, сабағын оқып, партасында отырып, мұғалімнің айтқанын тыңдап, тыңдаса болып бізге. Басқа ештеңе керек жоқ.